Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода, яғни workbookты жалғастырамыз. Бізде 14-15 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде оқушылар каналға тіркеліп аламыз. Себебі алдағы шығатын видеоларда, яғни БЖБ, ТЖБ жауаптарын тек тіркелген оқушылар ғана көретін болады. Сол себепті тездетіп тіркеліп аламыз. Бірінші жаттығу exercise 1, яғни бұл жерде present simple'дың have got құрылымын қолданатын боламыз. Look at the table, таблицаға қара деді. The right sentences is in the example. Мысалға қарап толықтыр дейді, сөйлемді аяқта дейді. Яғни бұл жерде бізде Лаура және Ұлан мен Нұрлан, Диас және де Асыл мен Дианаға байланысты біз сөйлемдерді толықтыруымыз керек. Яғни Ұлан and Нұрлан have got a basketball, a cap and trainers. Ұлан мен Нұрланда аяқ киім және баскетбол добы және кепка бар дейді. Яғни гитара жоқ ода. Сол себепті осы үшеуі бар деп жазамыз. Келесі Диас, яғни Диаста бізде Лаурада, мысалы ретінде Лаураға келтірген. Лаура has got a guitar, гитара бар, a cap and trainers. Кепка мен аяқ киім бар. She hasn't got a basketball. Ода баскетбол добы жоқ деп жазамыз. Келесі біз Диасқа келдік, яғни Диас has got a guitar, a basketball and trainers. Диаста аяқ киім, баскетбол добы және де гитара бар. Енді ода кепка жоқ деп жазамыз. Ол he hasn't got a cap. Онда кепка жоқ деміз. Келесі Асыл мен Диана. Асыл and Диана have got a guitar, a basketball and a cap. Онда баскетбол, кепка және гитара бар дейді. Енді біз аяқ киім жоқ деп жазамыз, яғни they haven't got trainers деп жазамыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2, fill in have or has and then answer the questions. Яғни have, has бен сөйлемді толықтырамыз және де оған жауап беретін боламыз. Так, бірінші have you got sunglasses? Сенде күннен қорғайтын, яғни көзілдірік бар ма дейді. Yes, I have, немесе no, I haven't дейміз. Yes болса yes, бар болса yes дейсіңдер, жоқ болса no, I haven't дейсіңдер. Екінші, яғни бұл жерде екіншісінде has болады. Has your friend got a guitar? Сенің досыңда гитара бар ма дейді. Егер бар болса yes, he has, немесе no, he hasn't дейміз. Үшінші, have your parents got a digital camera? Сенің ата-анаңда, яғни камера бар ма дейді. Жауап береміз. Yes, they have, немесе no, they haven't. Төртінші, has your mother got a handbag? Сенің анаңда қол сөмке бар ма дейді. Yes, she has, немесе no, she hasn't болады. Келесі, has your friend got a skateboard? Сенің досыңда скейтборд бар ма дейді. Yes, he has, немесе no, he hasn't. Келесі, алтыншы, have you got a bicycle? Сенде велосипед бар ма дейді. Yes, I have, немесе no, I haven't деп жазсақ болады. Осы жауаптарды жазып аламыз оқушылар. Келесі үшінші тапсырма exercise 3, possessive adjectives and pronouns. Circle the correct possessive adjective or pronoun. Яғни біз мына жерде есімдіктердің дұрыс сәйкесін табуымыз керек. Бірінші, this handbag belongs to my mother. Бұл қол сөмке менің анама қатысты дейді. It's her handbag. Бұл оның сөмкесі. It's hers. Бұл олардікі дейді. Келесі, this t-shirt belongs to me. Бұл футболка маған қатысты дейді. It's my t-shirt. Бұл менің футболкам дейді. It's mine. Бұл менікі дейді. My дегеніміз менің, бұл менің футболкам. Келесі сөйлемде it's mine, бұл менікі дейді. Үшінші, these trainers belong to my brother. Бұл аяқ киімдер менің ағама қатысты дейді. They are his trainers. Бұл оның аяқ киімдері. They are келесінде his болады. Бұл оныкі дейді. Олар оныкі дейді. Келесі төртінші, that scarf belongs to my grandfather.
бұл шарф менің атауыма қатысты дейді. It's. Енді келесінде his болады, иә? It's his. Бұл оныкі дейді. Келесі that digital camera belongs to Айдар and Қанат. Бұл камера Айдар мен Қанатқа қатысты дейді. It's. Келесінде theirs. Ол олардікі дейді, иә? Theirs. Келесі 6-шы. Those video games belong to Дамир and me. Бұл видео Дамир мен маған қатысты дейді. They are, олар ours. Біздікі дейді, иә? Ours. Келесі these books belong to you. Бұл анау кітаптар оған қатысты дейді. They are your books. Бұл олар оның кітаптары дейді. Келесі this helmet belongs to Гүлназ. Бұл шлем Гүлназға қатысты дейді. It's hers. Бұл оныкі дейді, иә? Осы жауаптарды жазып аламыз. Келесі бізде 15-ші бет 4-ші жаттығу. Exercise 4. Complete the sentences as in the example. Яғни мысалға қарап сөйлемдерді толықтыр дейді, иә? Бұл жерде бірінші this is a Mac and that is a toy. Мынау жақын жерде тұр, иә? Мына жерде саусақтың суреті тұр, ол жақын жерде тұр. Яғни жақын жерде тұрса this болады жекеше түрде, ал алыста бір зат тұрса ол that болады, иә? Бұл this is a Mac дейді, яғни бұл мынау тұрған кружка дейді, and that is a toy. Анау тұрған ол ойыншық дейді, иә? Енді екінші бізде алманың суретін алыстан көрсеткен, иә? Яғни бұл жерде бізде жекеше түрде that is an apple болады. Келесі жақында тұрған бір карандашты this is a pencil дейміз. This is. Екінші бізде жақын жерде көп 4 помидор тұр, иә? Яғни көпше түрде біз жақын жерде тұрғанда these are дейміз. These are tomatoes and алыста тұрған көп затты those are дейміз. Those are pens. Сонда біз жекеше түрде жақын жерде тұрған затты this пен қолданамыз, алыста тұрған бір затты that is дейміз. Ал енді жақын жерде тұрған көп затты these are дейміз, ал алыста тұрған көп затты those are деп айтады екенбіз. Төртінші, this is a helmet and that is an elephant. Бесінші, those are leaves and these are cats болады, иә? Яғни осы сөздерді мұнда жазады екенбіз. Келесі бізде 5-ші жаттығу exercise 5 write in the plural. Яғни көпше түрін жазуымыз керек. Көпше түрін жазамыз. This is a doll. Бұл қуыршақ дейді. Енді алыста тұрған қуыршақтарды these are dolls дейміз. Келесі екінші this is a bus. Бұл автобус дейді. Енді алыста тұрған автобусты those are buses болады. Келесі this is a fox. Бұл түлкі дейді. Алыста тұрған түлкілерді these are foxes дейміз. Келесі that is a leaf. That is a leaf. Those are leaves. Бұл жапырақтар дейді. Алыста тұрған жапырақтарды those are leaves дейміз, иә? Келесі 6-шы 5-ші that is a brush. Those are brushes. 6-шы this is a man. These are men. 7-ші this is a toy. These are toys. 8-ші this is a mouse. These are mice болады, иә? Келесі 6-ші жаттығу exercise 6 choose a correct answer. Яғни біз тестті дұрыстап шешуіміз керек, иә? Дұрыс жауабын табуымыз керек. Бірінші Fiona has got 5 яғни scarves болады, иә? 5 scarves. The children aren't here. They are at the park. Үшінші that skateboard belongs to Tim and Dan. It's яғни бұл скейтборд Тим мен Данаға қатысты, Дэнге қатысты дейді. Ол, яғни олардікі деп айтатын болсақ, their болады, иә? It's their skateboard. Бұл олардың скейтборды дейміз. 4-ші bears have got a big teeth. Аюларда үлкен тістері бар дейді. Big teeth. Келесі 5-ші these are my friends Bob and Anne. They are from Manchester. Так, these are
анау тұрған менің достарым Боб пен Энн дейді. Олар Манчестерден дейді. Я келесі 6-шы. Has Jean got blonde hair? Джиннің сары шашы бар ма дейді. 7-ші. Have you got a guitar? Сенде гитара бар ма дейді. Енді have пен сұрақ қойған соң have пен жауап береміз. Yes, I have дейміз. 7-де be болады сонда. Келесі 8-ші. These pencils are mine. Бұл карандаштар менікі дейді. Яғни pencils көпшеттен түрде тұрғандықтан these болады. Келесі look at that boy over there. Ана жердегі балаға қара дейді. That's my friend Bob. Ол менің досым Bob дейді. Келесі our school is very big. Біздің мектебіміз үлкен дейді. Өте үлкен дейді. Our болады сонда. Келесі I haven't got a bicycle. Менде велосипед жоқ дейді. But I have got a skateboard. Бірақ менде skateboard бар дейді. Келесі 12-ші. Those are Mike's sunglasses. Анау көзілдіріктер Майктың көзілдіріктері дейді. Those болады сонда. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7 жазып аламыз. Write what you, your friend have got or haven't got. Бұл жерде сөйлем құраймыз, яғни have got пен haven't gotқа қатысты. Бірінші, I have got a guitar, trainers, a cap, a cat, and the sunglasses. I haven't got a basketball, a car, or a skateboard. Яғни бұл жерде көшіріп алмаймыз. Оқушылар өздерінде не бар, не жоқ, соны сипаттаймыз. Келесі менің досымда не бар дейді. Яғни my friend has got trainers, a cap, a cat, and a skateboard. He hasn't got a guitar, a basketball, car, or sunglasses. Яғни мен сендерге түсінікті болу үшін мысал ретінде осындай сөйлемдер жаздым. Өздеріңе қатысты етіп құрайтын боласыңдар. Осымен бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.